Елдегі шағын және орта бизнестің дамуына қым қуыт тексерулер тұсау болып тұр. Кедергіні жою үшін енді кешенді шаралар қолға алынды. Бұл ретте қаржы полициясы білекті тұрып іске кірісті. Мысалы, экономикалық қылмысқа және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі кәсіпкерге кедергі жасаған немесе оны жөн жосықсыз тексерген өз қызметкерлерін аямауға бекініп отыр. Осы қарқындарын жоғалтпаса, кәсіпкерлердің де кәсібі өрге басар ма еді. 2010 жыл қазан айы, мына кадрларда қаржы полицейлері солтүстік Қазақстандағы Сергеевка қаласының әкімін пара алып жатқан жерінен ұстады. Шағын шаһардың басшысы құрылыс үшін жер телімін беруді өтінген кәсіпкерден қаржылай сыйақы талап еткен. Пара алған лауазымды шенеунік 5 жылға сотталды. Наблюдаете, да, слово? Взятка, извлечение. Вот купюра 100 долларов США также. Қолында билігі бар шенеунік кәсіпкер жұмысына жиі араласқысы келеді. Көкейде тескен қандай құрт екені бесенеден белгілі. Сандарды сөйлетсек, егер 2010 жылы кәсіпкерлердің қызметіне заңсыз араласудың 2000-нан аса дерегі тіркелсе, былтыр тек 600-дей оқиға анықталған. А жыл басынан бизнесмендердің ісін негізсіз тексерудің 46 фактісі белгілі болды. Көрсеткіш азайды, бірақ жөн-жосықсыз тексеру әлі тыйылар емес. Бұлар біздің жұмысымызға заңсыз араласып пара сұрайды. Лицензия алсақ та, лицензия алу үшін де мынау тендер ұтып алсақ та, бір келісімге қол қою үшін де пара сұрап ақша талап етеді. Әне күн бір дос кәсіпкердің заңсыз мынау пожарлар мен сестер бір уақытта келіп ақшасын толық сыпырып алып кетті. Кейде қызметімізге финполды араласып тұрады. Қаржы полицейлердің өздері де кәсіпкерлердің ісіне заңсыз килігіп жатады. Сондықтан жақында агенттіктің төрағасы Рашид Түсіпбеков негізсіз тексеру жүргізу фактілерін жоюға бағытталған нұсқауға қол қойды. Егер қаржы полициясы қызметкерлері тарапынан кіші кәсіпкерлік субъектілеріне заңсыз араласу фактілері орын алған жағдайда тиісті тәртіптік жауапкершілікке тартылады. Егер олардың заңсыз араласу фактілері қылмыстық құрам болатын болса, онда олар яғни қылмыстық жауапкершілікке, егер әкімшілік тарапынан болса, әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Әр мекеме осылай өзінен бастаса игі. Өйткені кәсіпке кедергі жасау жиып тергенде тұтас экономикалық дамуды тұқыртады. Жасын Біркенов, Советхан Жағиев, Дархан Әлібек, Ұлттық арна.